Төлеби ауданы Қаратөбе ауылдық округіндегі Балдыберек өзені арқылы өтетін көпір ел игілігіне пайдалануға берілді. Балдыберек өзенінің тасу кезінде Қаратөбе, Қостөбе ауылдық округтерінің тұрғындары көктем айларында көптеген қиындықтарға кездесетін. Сондықтан да бұл мәселе бірнеше жылдардан бері күн тәртібінен түспей келе жатқан еді. Сот шешімімен көпірдің аяқсыз қалуына бұрынғы мердігер кінәлі деп танылып, құрылысты қайта өңдеуге жаңа мердігер тағайындалған болатын. Сюжет көреміз. Халықтың сұранысымен көпірдің құрылыс жұмыстары басталып, 2019 жылы пайдалануға беру жоспарланған болатын. Мердігер мекеменің жауапсыздығы салдарынан көпір құрылысы аяқталмай, 5 жыл көлемінде шешімін күткен мәселенің біріне айналған еді. Кейін көпірдің құрылысы тоқтап қалғаннан кейін, бұл жерде біз аудан әкімдігі, яғни тапсырыс беруші тарапынан сотқа жүгініп, көпірдің құрылысын аяқтату міндеттеу, көпірдің құрылысын кешіктірген үшін келісімшарт талаптарына сәйкес айыппұл салу шараларын жүргізу және қайнар құрылыс серіктестігін қара тізімге, яғни жосықсыз мердігерлер қатарына енгізу жөнінде талап қойып, сот тарапынан біздің талабымызды толығымен қанағаттандырып шыққан. Одан бөлек мынау антикоррупционный служба тарапынан қылмыстық іс қозғалды. Материалдар толығымен сотқа өткен болатын. Соттың шешімімен мердігер мекеменің өкілдері, технадзор инженеринг жүргізуші мекеменің өкілдері, яғни технадзорлар кінәлі деп танылып, барлығы сотталып кеткен. Міне содан кейін соттың шешімі күшіне енгеннен кейін барып, көпірдің құрылысына қарай аяқтау қажеттігін құжаттарды қайта өңдеуден өткізіп, мемлекет сараптаманың оң қорытындысын алып, аудандық бюджеттен қаржы қарап, конкурс жариялап, соның негізінде жаңа мердігер анықтады. Жаңа мердігер аталған құрылыс кезек групп серіктестігі аталған мердігер мекеме ішінде тамыз айында бастады. Міне 2 айға жуық мерзім ішінде көпірдің құрылысын қазір түрінде өздеріңіз көріп отырғандай сапалы мерзімде аяқтап шықты. Енді бүгіннен бастап мына жерде проезд ашылды, яғни ауылдың тұрғындары, мектеп оқушылары емін еркін осы көпір арқылы жүріп қатынап тұрады. Екі елді мекенді байланыстырған қатынас құралының құрылыс жұмыстарын бақылаған Қазақстан Республикасы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет Түркістан облысы бойынша департаментінің превенция басқармасы басшысының орынбасары Төлеби ауданына арнайы іссапармен келді. Пайдалануға берілген көпірдің жай-күйімен танысып, халықтың көптен күткен қуанышына ортақтасып, тұрғындармен тілдесті. Сыбайлас жемқорлық қарсы іс-қимыл агенттігінің Түркістан облысы бойынша департаментінің сыбайлас жемқорлық тәуекелдер картасына облысымыз бойынша құрылысы ұзақ мерзімге созылған 8 объекті бар. Оның ішінде бүгінгі күні ашылып отырған Қостөбе ауыл округінде орналасқан көпір. Бұл көпір 2018 жылдан бері құрылысы ұзаққа созылып бітпей келген. Бүгінгі күні барлық құрылыс жұмыстары бітіп ашылуға берілді. Одан бөлек облысымызда тағы 3 мектеп құрылысы бітті. Ұзаққа созылған мектептердің ішінен қазіргі таңда қалған мектеп 3 мектеп және бір көпір қалды. Оны біздің департаменттің жіті бақылауында болып, оны да уақыт мерзімінде аяқтау жұмыстары жүргізілуде. Округ халқын толғандырған көпірге қатысты өзекті проблеманың шешу жолдары талқыланып, аудан әкімдігінің аудандық мәслихатпен бірлесе атқарған жұмысының нәтижесінде Қостөбе елді мекеніндегі Балдыберек өзені арқылы өтетін көпір күрделі жөндеуден өтті. Құрылыс жұмыстарын мердігер ABC Group KZ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізді. Осы көпір бізге қуаныш. Біздің қуаныш қос қуаныш болып тұр. Биылғы жылы дәл осы уақытта мектебіміз күрделі жөндеуден өтті. Мынау көпіріміз даңғырап, үлкен көпір өзімізге арналса да бізге қонақтар көп келеді. Мынау Ақсу жабағылының өзі сол жерде тұрамыз. Мынау енді ауылға келгенде бірінші жолыңа қарайды, екінші көпіріңе қарайды. Ол сенің үйіңе қарамайды, үйге де қарайтындар бар ғой. Дегенмен біз осы облыс басшыларына, аудан басшыларына осы жерде істеген көпір тұрғызған қызметкерлерге көп рахметімізді айтамыз ел атынан. Ауыл тұрғындары ұзақ жылдан бері көтерілген мәселенің шешімін тапқанына өз ризашылықтарын білдірді. Бағдат Базарбай, Бағдаулет Кемпірбай, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.